Армыстар, қадірменді теледидар көрермендері, бірінші студия бағдарламасын назарларыңызға ұсынамыз. Бүгін біз хабарымыздың барысында әйелдерге қорлық-зомбылық туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Осы орайда бүгін студиямыздың қонағы Павлодар қаласы полиция басқармасы жергілікті полиция қызметі бөлімінің әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобының бас инспекторы полиция майоры Бақытжан Ескендірқызы Тұрсалинова келіп отыр. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Енді әйелдер мен қыздарға қатысты зорлық-зомбылықтың түрлері қандай, әңгімемізді ұстамыз сізге. Әрине. Бүгінгі күні отбасындағы әйел азаматшалардың жаңағы зорлық-зомбылықтың төрт түрі өзі белгілі. Бұл жаңағы экономикалық зорлық-зомбылық, сексуалдық зорлық-зомбылық, сонымен қатар психологиялық зорлық-зомбылық, сонымен физикалық зорлық-зомбылық болып төртке бөлінеді. Жалпы бүгінгі күні өзіміздің талдауымызға қатысты бізге келіп жүгінген әйел азаматшалардың арасында екі түрі басым. Бұл жаңағы физикалық және материалдық жағынан қысылып қалған әйел азаматшылар, экономикалық жағынан. Осындай әйел азаматшылардан көптеп арыз шағымдар түсіп тұрады. Жалпы жаңа өзіңіз айтып кеткендей физикалық және экономикалық жағы осы өңірімізде осы көп тараған түрлерін бір ғой. Бұның бас себептері, яғни отбасындағы мысалға жаңағыда ер адамдардың жұмыс істемеуі, әйел адамдардың жұмысы, үйдегі ақша тапшылығын басы, ұрыс керістің бәрі осыдан басталады дейсіз ғой. Иә, әрине. Бүгінгі күні өзі осы біздің тарапымызға келіп жүгінген әйел азаматшалардың экономикалық деп айтқан себебім, бұл басым көпшілігі декреттік демалыста отырған әйел азаматшалар болып табылады. Сонымен қатар ал табатын табыстары болмағандықтан жаңағы отбасындағы азаматтарына, жолдастарына тәуелділік басым. Сонымен қатар жаңағы физикалық дейміз, көбінесе бүгінгі таңда азаматтық некеде тұрып жатқан отбасылар өте көп. Басым бөлігі осы азаматтық некеде тұрып жатқан жастар. Осы жастардың арасында жаңағы физикалық күш қолдану басым. Басым көпшілігі сол. Жалпы енді сіздердің тараптарыңыздарына бұл түсіндіру жұмыстары да қаншалықты, қай уақыттардан түсіндіресіздер? Әрине, бұл күнделікті жүргізіледі бұл жұмыстар. Бізде өзі полиция басқармасында, білесіздер, ювеналдық полиция тобы бар. Бұл жаңағы кәмелет жасқа толмағандармен жұмыс жүргізетін қызметкерлер, сонымен қатар жергілікті жерлердегі учаскелік полиция инспекторлары бар. Сонымен қатар жаңағы әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау инспекторы бар. Осы инспекторлар бірлесіп әр жұманың, мысалы, сенбі, жексенбі күндерінде профилактикалық жұмыстар, рейдтік іс-шаралар сонымен қатар жүргізіліп тұрады. Бұл жұмыстар күнделікті жүргізіледі. Осы рейдтік іс-шаралар барысында сонымен қатар күнделікті 102 арнасына келіп түскен жаңағы қоңыраулар бар. Шақыртулар, осы шақыртуларға талдау жүргізу барысында осындай отбасылар анықталады. Жаңағы күш көрсету арқылы жаңағы зорлық көрсеткен азаматтар. Кейін жаңағы учаскелік полиция инспекторларымен бұл азаматтарға қатысты шаралар қолданып жатады. Қандай шаралар қолданасыздар? Жалпы бізде әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде бұған дейін де айтып жүрміз. Жалпы осы отбасындағы әйел азаматшаның азаматтар мен және азаматшалардың арасындағы қарым-қатынасқа байланысты 73-ші баптар бар. Бұл баптар өзі бірнеше бап болып сараланады. Соның ішінде жаңағы ерлі-зайыптылар арасындағы өзара қарама-қайшы әрекеттер, сонымен қатар жаңағы ұрып-соғу бабы бар 73-те, екінші бап. Сонымен қатар жаңағы жалған айту жаңа 73-те үшінші бап бар. Осы үш бап бойынша жауапкершілікке тартамыз. Жалпы осын жаңағы қорлық-зомбылық көрсетіп жатқанда енді жалпы хабарымыздың барысында да айтып отырмыз ғой, жаңағы физикалық тұрғыдан да осы зорлық-зомбылықтың арқасында зардап шеккен әйел азаматтарға психологиялық жағынан және де жалпы тараптардан қандай көмектер көрсетіп жатсыздар? Әрине, бүгінгі күнде бізде өңірімізде дағдарыс орталықтары бар. Бұл жаңағы Камзина 20-да бір мекен жай бойынша бақытты отбасы деп аталады. Осы орталықта толық қанды жаңағы отбасында қысым көрген әйел азаматша сол жерге көмек сұрап келсе, немесе біздің тарапымызға жүгінсе, сол жерге апарамыз. Бұл жерде тегін жаңағы психологтың көмегіне жүгіне алады, әлеуметтік қызметкердің көмегіне жүгіне алады, сонымен қатар жаңағы заңгер мамандарының көмегіне жүгініп сол жерден тегін көмек ала алады. Жалпы осы дағдарыс орталығында қанша адам қазіргі таңда тұрып жатыр? 44 адам тұрып жатыр, 8 әйел азаматша, балаларымен жалпы саны 44. Негізі 50 кісіге шақталған бұл жердегі орын. Осы жерге
бір жылға дейін осы әйел азаматшалар осы орталықта тұра алады. Бұл жерде күнделікті 5 мезгіл тамақтандырады. Сонымен қатар бұл жерге түскен әйел азаматшалардың барлығы жаңағы медициналық көмекті тегін алады. Және жаңағы үкімет тарапынан берілетін жаңағы балаларына қатысты жаңағы барлық көмекті осы жерден құжаттарын рәсімдеуден бастап, мысалы жоқ болып жатса рәсімдеуден бастап, барлық көмекті осы жерде тегін ала алады. Бұл жердегі әйел азаматшалардың бір өте жақсы мүмкіншілігі осы жердегі жақын маңдағы орналасқан балабақша мен мектептерге балаларын беріп, өздерінің күнделікті жаңа қызметін жұмыстарын жалғастыруға мүмкіндіктері бар. Жалпы қорлық зомбылық деп отырмыз ғой, зорлық зомбылыққа байланысты. Бұл тараптардан мысалға үлкен мінберде, мәжілісте де осындай мәселелер қаралды. Зорлық зомбылықтың барысында тек қана ер адамдар емес, әйел адамдар да тартылу керек деп. Сіз өз басыңыз, сіздің өз көзқарасыңыз осыған байланысты. Әрине, біздің тарапымызға келіп жүгінетін тек қана әйел азаматшалар ғана емес, сонымен қатар ер азаматтар да келіп жатады. Жаңағы азаматшаларының ішімдікке салынуына қатысты, жаңағы балаларын тастап кетіп қалуына байланысты. Бұл бұндай көрсеткіші жоқ деп айта алмаймын. Ол бар. Сол себептен жаңағы заң жүзінде бірдей жауап берулері керек деп ойлаймын. Сіз өз басыңыз солай деп ойлайсыз. А жалпы осы жаңағы экономикалық деп отырмыз, физикалық тұрғыдан деп отырмыз. Және сіз сөзіңіздің бір барысында айтып кеттіңіз, бұл нашар отбасы, әлеуметтік несі төмен отбасылар деп. Осы тараптардан, сіздердің тараптарыңыз түсіндіру жұмыстары бір басқа. Жалпы бір шаралар қолданып отырсам, енді мысалы қарап тұрсаңыз, отбасындағы ішімдіктің ішуін салдарынан мысалы үйде ұрыс керістетіп өледі. Арты өлімге дейін барып жатқан жағдайлар кездесіп жатыр. Жалпы бұл жерде мысалға сол кезде баланың психологиясы бұзылады бірден, екінші отбасының шаңырағы қозғалады деген сияқты. Бұл тараптардан сіздер заңға байланысты және өзіңіз айтып кеткен 70-ші баптың бірнеше тармақтары бар дедіңіз. Алдағы уақытта мүмкін бір шараны қатаңдату керек шығар. Сонда ғана мүмкін бұл жерде отбасылар. Бұл жерде мен былай айтар едім. Бізде осы сіздер білесіздер өткен жылдың қараша айынан бастап Қазақстанның жаңа үлгідегі сервистік полиция моделінің жаңа екінші кезеңі енгізіліп, пилоттық жоба негізінде өңірімізде жүріп жатыр. Осы кезден бастап біздің басты қызметіміз басқа жаққа қалай бұрылып, осындай адамдарға көмек көрсету, жазалау жаңағыдай. Бұл біз жазалағанмен жауапкершілікке тартқанмен бұндай азаматшалар бұл ең бастысы жаңағы отбасының бюджетіне келіп тиетті. Жаңағы бұның аяғы жаңағы отбасының тауып отқан нәпақасының жаңағы жартысы сол айыппұл төлеуге кетеді. Бұдан мысалға ішімдікке бейім азаматтар болып жатса, отбасындағы бұндай азаматтарды жаңағы өздерінің келісімімен емдеу жұмыстарына тарту, немесе қызметі жоқ жаңағы ішімдікке салынып жатқан азаматтар болса, жұмысы жоқ, бұндай азаматтарды да жұмысқа орналастырудың жаңағы шешімін тауып соған көмектесеміз, көмек көрсетеміз. Біз осы жаңағы пилоттық жоба негізінде 12 жаңағы мүдделі және мүдделі емес сонымен қатар әкімшілік тарапымен бірге жаңағы меморандумға қол қойған болатынбыз, ынтымақтастық меморандумына. Осы меморандумда жаңағы барлық мекемелер бар өңіріміз бойынша. Осы мамандардың бірлесіп көмек көрсетуге тұрсамыз әр отбасы біздің тарапымызға жүгінген отбасыларға. Жалпы осы қорлық зомбылыққа байланысты біз әр тараптан да айтылып та келе жатыр, жазылып та келе жатыр, дегенмен де әлі де болса осының бір мардымды шешімдері де көрінбей жатқаны жасырын емес. Отбасылық ненің ең басты себептері жаңағы өзіңіз айтып кеткендей, жаңағы экономикалық бар, физикалық деп айтсыздар. Жалпы ең кикілжіңнің ең бастысы енді отбасы болғаннан кейін ұрыс керіс. Бұның арты неге соғып барды? Сіздің өзіңіз жеке ойыңыз. Көбінесе семьяның ажырасуына келіп соғады. Көбінесе қазір ажырасудың несі неге бұл? Басты несі бұл менің ойымша көбінесе әйел азаматшалар қазір декреттік демалыста отырған әйел азаматшалар біздің тарапымызға келіп жүрген. Сонымен қатар жаңағы азаматтарының жұмыссыздығына байланысты жаңағы үйде төрт қабырғада қамалып ішімдікке салынып жатқан жаңағы азаматтарының жұмыссыздығына қатысты әйел азаматшалар келіп шағым түсіреді. Бұның соңы жаңағы біздің тарапымызға келіп сонымен қатар сот тарапына барып жүгініп жаңағы ажырасуға бел байлап жатады. Кейбір әйел азамат мен
тепеттен, бұны екінші жағда бар, әйелі азаматшалар бар, осының бәріне шыдап, қандайда болса азаматым, жаңағы, біраз шыдау қажет, ортақ шаңырағымыз бар, жаңағы, оның барлығы, жаңағы, кредитке, несиеге алынған, біраз шыдап кету керек деп жатқанда, бірақ бұндай азаматшалардан шақырту қайталанып түсіп жатады. Жалпы осы жаңағы дағдарыс орталығына қайтадан оралайшы. Жалпы осы дағдарыс орталығы және де өздеріңіздің тараптарыңыздан жаңағы зорлық-зомбылықтан зардап шеккен әйел азаматтарда, ер азаматтарда психологиялық жағынан көмек көрсетесіздер ме? Иә, әрине. Бұндай мысалға бізде қылмыстық кодекстің 106-шы бабы бар. Бұл жаңағы ауыр дәрежеде дене жарақатын келтіру, сонымен қатар жеңіл дәрежеде 107-ші бабы бар, дәрежеде зиян келтіру. Бұндай баптармен мысалға дене жарақатын алған әйел азаматшаларға, азаматтарына қатысты қылмыстық іс қозғалады. Бұндай кезеңде жаңағы азаматшаларды жаңағы агрессордан деп айтсақ болады, алып жаңағы дағдарыс орталығына өткізіп жатамыз, орналастырып жатамыз. Бұл жерге келгенде бұл кісілерде ең әуелі өте күйзеліске ұшырағандықтан өз өздеріне деген сенімсіздік өте жоғары болады, әбден бастырылған, жаңағы сөйлесуге де кейбір әйел азаматшалар ниеттері болмайды. Біраз дәрігердің қарауынан кейін жаңағы бұл жерлерде өте жақсы психолог мамандар қызмет етеді. Бұл жерге түскен әйел азаматшалардың балаларымен балалар психологы, ал үлкендермен жаңағы практикалық қызмет көрсететін психологтар жұмыс жасайды. Және өте бұған біраз уақыттың қажет етеді, бір ай, кей кезде бір жарым, екі айға дейін болып жатады, содан кейін барып ашылып жататында жаңағы жағдайлар бар. Жоқ, біздің осы менталитетімізде бар ғой, психолог мамандарға жүгіну деген ондайлардың кездеседі ғой, мысалға ұят болады деген емес болады немесе. Ол әлі бұрынғы кездің несі әлі де бар, бірақ мен жаңа сөзімде айтып отырмын ғой, көбінесе осы жаңа пилоттық жоба негізінде бізге келіп түскен шақыртуларға талдау жасаған кезде қазір басым көпшілігі 2000-нан бер қарай түскен жаңағы 80-ді біраз қамтиды, біраз басым көпшілігі осы 2000-нан бер қартай өткен жастар. Бұл кісілер жаңағы учаскелік полиция инспекторларымен жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық туралы жаңа құқық бұзушылық жасаса, сот тарапына да барған кезде өздеріңізге белгілі, қазір бірінші шілдеден бастап татуласуға жаңағы мүмкіндік, медиация бір рет қана мүмкіндік беріліп жатыр ғой. Сол жерде бірақ рет қана келісімге келеді де, екіншісінде жаңағы бір бірін аямайды, жазып жаңағы тоқ етеріне дейін жеткізіп жатады. Бұған дейінгі мысалы осыдан бір 5 жыл бұрынғы кездің азаматтарын алып жатсақ, ол кісілер қайта қайта кешіріп жаңағы сол сот қабырғасында бір бірін кешіріп шығып бірге кетіп жататын. Қазір қыз жастар ондайға көп бара қоймайды. Тоқ етерін сол бір жерде қояды да екі жаққа бөлісіп айырылысып жүріп кете барады. Жалпы осы жаңағы бұл кісілер зардап шеккен азаматтар қайда барып шағымданады және олар арыз бәрін қайда беріп қояды? Әрине, бізде осы Павлодар өңірі бойынша алатын болсақ, әр аумақта жаңағы қаланың әр аумағында учаскелік полиция, 16 учаскелік полиция пункті бар. Осы учаскелік полиция пунктінде мысалға қызмет, учаскелік полиция пунктінде учаскелік полиция инспекторлары қызмет етеді. Әр азаматша отбасында қысым, зәбір, зардап көріп жатқан азаматша шығып өзінің учаскесіндегі учаскелік полиция инспекторына барып бірден сол жерде арыз түсіре алады. Не болмаса жаңағы бізде дағдарыс орталығының 53-04-04 жаңағы сенім телефоны бар, сол жерге барып жаңағы шағымдан алады. Немесе жаңағы Торайғыров көшесі 70-те бөлшек бірінші мекен жайы бойынша жаңа 300-ші кабинет бар. Сонда барып 87-87-84 телефоны бар, сенім телефоны, сол жерге шағым түсіре алады. Немесе осы қаламыздың оңтүстік полиция бөлімінде, сонымен қатар солтүстік полиция бөлімінде әйелдерді осы зорлық-зомбылықтан қорғау инспекторлары қызмет етеді. Сол қызметкерлеріне барып жаңағы арыз шағымдарын түсіре алады. Жалпы жаңа сөзіңіздің басында айта кеттіңіз, дағдарыс орталығын тоқтала кетейікші жалпы. Бүгінгі таңда дағдарыс орталығында жаңа айтып кеттіңіз
сексенге тарты, да? 44. 44 адам қанетеді. Бұл кісілер сол бір жыл бойы тегін сонда неді, ақыл кеңестерін алады, жұмысқа да бәрін ұлысады. Бір жылдан кейін жағдайлар қалай? Көбінесе бұл жерге келген әйел азаматшалар, әрине жолдастарымен де қайтадан қосылып кетіп ататындар болады арасында, бірақ бұл жердегі әйел азаматшалар жаңағы үкімет тарапынан болады, сол жерде жаңағы дағдарыс орталығының басшылығына, балансына өткізілген үйлер бар, осы пәтерлер бар, кейін жаңағы сол пәтерлерге кіріп жатады, одан болмаса, біраз осы менің тәжірибемде өтті, біраз әйел азаматшалар өздері еңбектерін тауып, жаңа қызметтерін жасап, сол неден үнемдеп, жаңағы кейін пәтер жалдап, тұрмыстарын түзеп, өздері шығып кетіп, өмір сүріп жатады. Осы дағдарыс орталығына түскен азаматшалар деп алайықшы, азаматшалар, ол егер мысалға белгілі бір себептермен мен қосылам, мен өз жолдасым деп, бір жылдың ішінде олар бір-бірімен кездеспеу керек пе, жоқ ондай шарттар жоқ па сізде? Жоқ, ондай шарт жоқ. Балалары бар ғой, оны жаңағы құқық қорғау органдары бар, сол арқылы мысалға уақытын шешіп бөліп береді де, кейін жаңағы балаларына көрісуге келіп тұрады әкелері мысалға, туғандары. Ал әйел азаматшаның өз шешімі бойынша жаңағыдай көңілдері қайта жарасып атса, онда балаларын алып жаңағы отбасына қайтадан азаматы жаңағыдай түзеліп жатса, жұмыс тауып, қызмет істеп жатса, үйінің жағдайын жасап жатса, онда әйел азаматшалар қайтып барып жататында әйел азаматшалар баршылық. Бір қателескен ол сомен тағдырларына балта шаппайды дейсіз? Әйел азаматшалар көбінесе жақсы жағын ойлайды ғой. Кешірімді болады дейсіз? Кешірімді болады. Мүмкін түзелгені енді ұзаққа баратын шығар, осылай жарасып кететін шығар, біз енді қайталанбайтын шығар деген оймен барып жатады азаматша. Бақытжан Ескендірқызы, жалпы сіздің өзіңіздің практикаңызда осындай бір жағдайлар кездесті ме? Бір қиын жағдайдан алып шыққан отбасы деп алайық па? Сонда бір семьяның тағдырына өзіңіз бүгінгі күнде бір мақтаныш деп айтпай ақ, өзімнің кішкентай да болса қосқан үлесім бар деп. Иә, біздің тарапымызға көбінесе жүгінген әйелдерге біз дымымыз қалмай көмектесеміз ғой, жаңағы өзіңіздің сөзіңіздегідей. Кейін қайтадан қайтып барып, қайта қайтып келіп жататында әйел азаматшалар болады. Сол кезде кішкене көңіліміз түседі. Ал бірақ осы өткен жылдың қараша айында есімде қалған бір не, бір әйел азаматша менің телефоныма, жеке ұялы телефонымма телефон соғып, сіз дағдарыс орталығының қызметкерісіз бе деп сұраған болатын. Жоқ деген соң, жылап тұрғасын, сіз қайдан хабарласып тұрсыз дегеніме, Шымкент қаласынанмын. Жаңағыда екі кәмелет жасқа толмаған балаларым бар, осындай жолдасымнан күнде жаңағы қысым көріп, соққыға жығылып жатырмын, маған қайда хабарлассам. Ол жердің жаңағы Шымкент қаласының учаскелік инспекторлары жаңағы 102-ге хабарласып, әйел азаматшаға жаңағы көмектесіп, алдағы уақытта жаңағыдай қайталанатын болса фактілер, осы нөмірге хабарласасыз деп өзімдей әйелдер зорлық зомбылықтан қорғау тобының инспекторын бәрін алып беріп, бірінші мәрте қойған болатынбыз. Кейін біраз уақыт өткеннен кейін ол кісі жаңағы Шымкент қаласында, білесіз ғой, ол жақтың менталитеті мүлдем басқа. Бізге қарағанда сол жолдасы келген учаскелік полиция инспекторларын жаңағы сөйлесіп, бізде барлығы дұрыс дегендей не айтып қайтарып жіберетін көрінеді. Содан бір ай бойы сөйлестім әлгі әйел азаматшамен. Кейде жұмыста жаңағы қысылып, бірдемеге жанталасып жатқан кезде звондайды. Алмасам ойлаймын енді, ана жақта қазір тағы да бірдеме жағдай болып қалып жатса, соңында кінәлі мен болып қалам ба деп жауап беріп, бір айдан кейін әлгі әйел азаматша звондап, мен сізге келсем Павлодар қаласына, мені күтіп аласыз ба деп сөйледі. Күтіп алып, дағдарыс орталығына орналастырып, сол әйел азаматша сол жерде екі баласымен келіп, қашып келді жолдасынан. 8 ай бойы сол жерде тұрып, күнін көріп, еңбегін тауып, кейін үйін жалдап, үкімет тарапынан арендалық түрде жаңағы пәтерге қол жеткізіп, бүгінгі күнде жаңағы нөмірі 4-ші жаңағы емханада қызмет етіп, медбике болып, аяғына тұрып кеткені бар. Әрине бұл қуантады осындай жағдайларда, әйел азаматшалар орта жолда қалып қоймай, жаңағыдай балаларын алып, осы аяққа тұрып кеткендері. Сізге студиямызға келіп осы тұшымды сұраққа жауап бергеніңіз көптен көп рахмет. Алдағы уақытта да енді зорлық-зомбылық болмасын, әйел адамдарға зорлық көрсетілмесін дегенмен де өздеріңіз тараптарынан осындай қол ұшын беріп отқан сізге алғыстан басқа ештеңе айта алмаймыз. Алғысымыз шексіз. Құрметті көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.